Құрметті отандастар, сіздерді Қазақстан халқының бірлігі күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл мереке халқымыздың ынтымақтастығы мен татулығының бір-біріне деген құрметі мен сенімінің нышаны. Ұлтымыздың ұйытқысы бірлік болсын. Мереке құтты болсын. 1 мамыр Қазақстан халқының бірліктер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. I congratulate you on the Day of Unity and wish peace throughout the Hurmatli world. vatandaşlar, sizlerni 1 may birlik kuni bilan qutlayman. Sizlarga zo'r sahmalik, baxt, boylik tilayman. Поздравляю вас с праздником единства. Желаю вам блага, взаимопонимания и благополучия. Эртяновец виц Милацова Пашидоба Сихфарули да Сихарули Векс Очакс. Поздравляю с праздником единства, дружбы и согласия 1 мая. Халықтар достығы жасасын.